сонда адамдар не болып кеттің деген бізде қазақтың ақсақалдары қайда? Қазақтың бір осы қоғамдық пікірдің алдында жүретін көшбасшылары қайда? Неге біз солармен сөйлеспейміз? Солар ауылға бару керек шығар. Солар осы қалада мінберден сөйлеу керек шығар. Әрбір мешітте, әрбір шіркеуде адамдар, тұлғалар қайда кеттіңдер деп. Балық басына шіреттер мүмкін солар көрсету керек шығар. Қандай мәдениет болу керек, білім қандай болу керек. Жүгіріп барып ойбай бешара деп оны аяу керек шығар. Мысалы мен жаным ашып тұр жаңа машинадан өзінің немересін лақтырып жіберген деген әйел. Сонда қандай іші қайнап тұр, сонда қандай ашу, өзін қандай қатыгездікпен көрсетіп тұр. Бірақ мен ойлаймын, ол да бір әжептәуір кешегі ғана адам шығар біздің қатарымызда жүрген. Бірақ өмір сондай болып қалды. Ана қызы әттең-ай осындай болды. Мына өмір әттең-ай осындай болды. Анадан ұялып жатыр, мынадан ұялып жатыр. Сонда ашу қайнап өзін не істегенін өзі білмей қалды ғой. Мүмкін бүгін енді сол әйел есі дұрыс болса, есі санасы қайтып келсе, бүгін енді өкініп отқан шығар істеген жағдайын. Сондықтан тек ол әйелдің бәр жерін жаман-жаман деп айта бермеу керек шығар. Ол да адам ғой, ол да бір Алланың пендесі. Не болып қалды, қандай қателік жасап қойдың деп, мүмкін сол әйелмен де тек психиатр емес, мүмкін психиатр керек бірінші. Бірақ одан кейін психоаналитик, психолог ол әйелге көмек беру керек шығар.